Жаңа өзен қаласы 2019 февраль. Міне жұмысшылардың осындай жұмыс жоқтығы. Адамдар қырылып отыр. Солдаттың біреуіне айтшы, арт жақтан бірдеңе болып жатыр, қарасын арт жақтан. Что-то есть лайфхайлап жатыр. Жаң өзен халқын көріп тұр, жастар жылы дейді, жастар жылы жоқ, бәрі жұмыссыз. Не, біз неше күннен бері жүрдік, басатын жеріміз, басатын тауымыз жоқ. Әкімдер келеді, алдап-алдап кетеді біздерді. Неше күннен бері тұр, бізге не керек ағайын? Жаңа өзен қаласы жұмыссыз. Назарбаев, Әбішұлы, осы видеоны сізге жолдап отыр. Көрсеңіз, егер де бір қол ұшын бері осы жастар жылында жастарға бір толық жалақы емес, ортанша жалақысы осы Жаңаөзен қаласында 50 мың мен миллион жарымның ортасына жалақысын, орташа жалақысын біз талап етеміз. 150-200 мың, 300 мың. Бізге андай керек емес, 3 ай, 6 ай долгармен жұмысқа жіберіп, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, собырлардың автобусы. Нақта біреу, нақта біреу. Оу, жау. Маңғыран, собырлар бар.